Кеше жұмыстан сұрандым. Ауырып қалдым деп өтірік айттым. Бүгін үш әріптесім жұмысқа шыққан жоқ. Олар менен жұқтырдық депті. Есектер көрмесі ашылыпты. Үлкен алаңды арқанмен қоршап, барлық кірушілерден ақы алады. Кірген адамдар ары бері жүріпті. Содан кейін бір-біріне қарап, есектер қайда деген екен. Түрме камерасында. Сіз мұнда не үшін отырсыз? Суық тиген үшін. Бұл қалай сонда? Мен түшкіріп қалғанда күзетші оянып кетті. Екі құдағи болыпты. Біреуі қыз алып, біреуі қыз беріп жатыр екен. Екеуі балаларымыз қалай бақытты болады екен деп мешітке барып молдадан ақыл сұрапты. Молда екеуіне бір қой сойып, етін жеп, құйрығын маған әкеліп беріңдер депті. Екеуі солай істепті. Қой сойыпты. Етін жеп, құйрығын молдаға апарса, молда: "Енді осы құйрықты қысып отырыңдар" депті. Екеуі отырып шаршап кетіпті. Молдаға: "Енді осылай қанша отырамыз?" деп сұраса, молда: "Осылай құйрықты үнемі қысып жүрсеңдер, 2 жас бақытты болады" депті. Кешіріңіздер, көк лентамен байланған әмиянды кім жоғалтты? Барлығы қалталарын тексере бастайды. Содан кейін бір адам: Мен жоғалттым" дейді. "Мен лентасын таптым, ала қойыңыз." Бір шал ішімдік ішіп отырса, тордағы тоты құс: "Маған да ішкірсеңші" депті. Шал: "Ие, таңертең бас жазуға тағы сұрамақсың ба?" "Жоқ, сұрамаймын" депті тоты. "Жақсы, егер де сұрасаң, қанатыңды қиып тастаймын" депті шал. Екеуі ішіп жатыпты. Таңертең шал тұрса, тоты қыз ары бері тыпыршып, торда өзіне орын таппай жүр екен. "Осы маған қанаттың не керегі бар өзі" депті бір кезде. Мен американдық фильмдердегі сияқты үйде аяқ киіммен жүремін деп шешім қабылдадым. Анамдан күштілеп тұрып шапалақ жедім. Өрт инспекторы түрмені тексеріп шыққаннан кейін: "Бұл мекеме өрт қауіпсіздігін бұзған үшін жабылуы керек." "Қандай бұзушылық?" "Терезедегі торлар." Кірпі орман дәріханасына кіріп 30 клизма сұрапты. Кезекте тұрған 2 қоян тырқылдап күле бастапты. Кірпі қояндарға ұзақ қарағаннан кейін провизорға бұрылып: "32 клизма" депті. "Сен кім болып жұмыс істейсің?" "Ландшафт дизайнері." "Керемет. Компьютерде демек?" "Бульдозерде." Талғат 2 жасар інісінің айтқанынан ештеңе түсіне алмайды екен. Содан анасына келіп: "Анашым, ол точно қазақ па?" деп сұрапты. "Қымбаттым, сен жақында папа боласың. Сен не, жүктісің бе?" "Жоқ, Ватиканнан қоңырау шалды." Жазасын өтеп жатқан күйеуімен кездескеннен кейін, әйелі түрме бастығына келіп, жұбайына жеңілірек жұмыс беруін сұрайды. "Бізде әлі қағаз пакеттерді клеуледен ешкімнің жаны шығып кеткен жоқ" деп жауап береді оған түрме бастығы. "Иә, бірақ ол түнімен туннель қазамын" деді. "90-60-90 дегеніміз не?" Бұл жол полициясының жанынан өткендегі жылдамдық. "Сәлем, привет. Қалыңыз қалай?" "Спасибо, хорошо. Как ваши дела?" "Жақсы. Сіз қазақсыз ба?" "Да." "Онда неге қазақша сөйлемейсіз?" "Я по-казахски понимаю, но не умею говорить." "Менің итім сияқты екенсіз." "В смысле?" "Менің итім де түсінеді, бірақ сөйлей алмайды."
қолыңнан ұстасам не істейсің? Атамды көмекке шақырамын. Құшақтап жібермей қойсамшы? Атамды шақырамын. Егер аймалап, ерніңнен сүйсемші? Ата деп айқайлаймын. Неге атаңды шақыра бересің? Одан басқа адам жоқ па? Өйткені оның құлағы естімейді. Мен сондай әдемі қызбен таныстым. Бірақ отбасым оған қарсы. Атанаң ба? Жоқ, әйелім мен балаларым. Біздің Дастанның кличкасы неге Валет? Ой, ескі әңгіме. Бірде медеуде оны дамочка ұрып кеткен. Студенттік жатақхана. Қыз бөлмеге жүгіріп кіріп былай депті. Қыздар, іш киімдеріңді шешіңдер. Қазір бізге ұлдар қонаққа келеді. Ей, жынды, сен не істеп жатырсың? Кептіргіштен шешіп ал. Дәрігер, мені қайда апара жатырсыздар? Мәйітханаға. Бірақ мен әлі өлген жоқпын ғой. Біз әлі жеткен жоқпыз. Так, пульс бір қалыпты. Дәрігер, менің сол қолымды ұстаңызшы. Оң қолым протез. Қызық, егер сіз сақтандыру компаниясына полис сатып алуға келсеңіз, онда сіз клиентсіз. Ал сақтандыру төлемін алғыңыз келсе, онда сіз алаяқсыз. Гинекологқа кезек екіге бөлінді. Біреулері тек сұрау үшін, басқалары тек көрсету үшін тұр. Желкеден перу елімізде ақпаратты ұрпақтан ұрпаққа жеткізудің кең тараған түрі. Дәрігер, мен өзімді артымнан үнемі біреу аңдып жүргендей сезінемін. Иә, бұл паранойяға ұқсайды. Қашаннан бері? Түрмеден қалай қашып кеттім? Солай басталды. Анашым, мен төбекте қанша тіс пастасы бар екенін білемін. Қанша? Диваннан есікке дейін. 5 жасар ұл мен қыздың әңгімесі. Қыз: менің құлағымды тесейін деп жатыр. Ұл: ой, сенікі ничего ғой, менікін кесейін деп жатыр, депті.